Елімізде күзгі әскер қатарына шақыру бейіл ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара сарбаздары қатарын толықтырумен басталды. Ал қазан мен қараша айларында қорғаныс министрлігінің қарулы күштер бөлімдерімен мемлекеттік күзет және төтенше жағдайлар қызметіне борышын өтейтін сарбаздар аттанбақ. Күзгі шақырылым ұлттық ұлан әскери бөлімшелерін сарбаздармен толықтырумен аяқталады. Ал әскери міндетін атқаратын азаматтарды медициналық тексеріден өткізу екі кезең бойынша жүзеге аспақ. Бірі Екібастұзда, ал келесісі облыс орталығында өтеді. Дәрігерлер қараған уақытта денсаулығында осы қандай да кап болса, ол әртүрлі болуы мүмкін. Біреулердің мүмкін плоскостопия деп аталады, майтабандық болуы мүмкін біреулерінде. Біреулерінде вес жетпейді денесіндегі, немесе вес көп болады. Біреулерінікі жүрек жағдай бойынша, біреулерінікі тыныс алу жолдары бойынша. Ол денсаулықтар, ол дәрігерлердің өздерінің арнайы приказы бар. Дәрігерлер соны қарайды. Және де осы шақыру комиссиясын, сол дәрігерлерді қарағаннан кейін шақыру комиссиясын алдына келеді. Азамат ол сол шақыру комиссиясынан кейін оны кейінге қалдыруы мүмкін. Соның шешімі бойынша уақытша беріледі ол. Ағымдағы жыл басынан, яғни көктемгі шақырылымда әскер қатарына аттанып, отан алдындағы борыштарын өтеп жатқан 172 бастыздық үйге оралады. Осылайша запастағы сарбаздар тек әскери емес, сонымен қатар азаматтық кәсіби оқу орындарында білім алу гранттарына үміткер бола алмақ. Ол үшін әскери бөлімнен міндетті түрде әскери дайындықты куәландыратын ұпай сертификаты мен қолбасшылық өтініш хат болуы шарт. Қуанарлығы биылдан бастап гранттар саны артпақ, одан бөлек те жеңілдіктер қарастырылған. Кредит деген рассрочка дегендер бар. Сол кредитті 13 айға тоқтатылады. 12 ай бойынша. 12 ай бойы әскери қызмет атқарады. Одан кейін келеді да жұмысқа тұрады. Жұмысқа тұрған уақытында оған тағы да сол үстінің 13 айы бір ай сол ақша жалақы алу үшін сонымен есептеп кредитін төлей бастау үшін, сол үшін 13 ай беріледі. Тағы бір жақсы жаңалық. Әскери қызметте жүрген азаматтардың қаржылық үлесі келер 2025 жылдың 1 қаңтарынан бастап арта бастайды.